Баршаңызға сәлем. Бүгін мен сіздермен үй жағдайында өте керемет пайдалы кеңеспен бөліскім келіп отыр. Егер ұнап жатса, лайк басып қолдай кетіңіздер. Үйде қазан бататындай кастрюлькаға су құйып, қайнап тұрған суға үйдегі миф порошокты қолдандым мен. 200 граммен бір бокал порошок салдым. Сосын ағмай енді таза болмаса да балық қуырылған немесе баклажан қуырылған майлар қалады ғой, соларды алып қалып соны қолдандым мен. 200 грамдық бокал ағмай құйдым. Сосын белизна құйдым. Сөйтіп қайнап тұрған суымызға менің қазаным кішкентай, кастрюлькам кішкентай болған екен, қазаным бір құлағы батпай қалды суға. Бір жағын ағартып, сосын келесі жағын ағартып алатын боламын. Өте керемет. Үйде қыз-келіншектер көбіне жұмыста болады. Қырып отыруға қолымыз, уақытымызды үнемдейміз. Соған орай мен өзім осыны қолданам. Өте күшті, өте керемет. Жарты сағат осы бетін қайнатып алып, ағартып, сосын ағарып болған соң жарты сағаттан кейін арғы бетін салып қайнататын болам. Өте күшті результаты. Істеп көріңіздер. Міне келесі бетінде ағартып алдым. Қарап отырмайсыздар, жақсылап жуып тазалап аласыздар, болды. Қолданып көріңіздер. Өте күшті результат.